армысыздар, қадірменді телекөрермендер, эфирде Тұран Түркістан телеарнасымен бірге ақпарат толқынында. Студияда мен Гансуза Баймұхамбетқызы. Дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтар легімен таныстырамын. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықтарымызды бастаймыз. Ораза ұстаған кісіні қанағатшыл, сабырлы және салмақты болу секілді көрке мінезге жетелейді. Аштық пен қолдағы игіліктердің қадірін еске түсіреді де жоқшылдардың ахуалдары туралы ойландырады. Сондай ақ оларға деген мейірім және ілтипат көзқарасымен жүректерімізді сезімтал күйге жеткізеді. Қазіргі таңда ораза тұтқан жандардың саны жыл санап артуда. Осы орайда қала әкімі Әліпбек Шәріпбекұлы тағы да бір ауызашар ұйымдастырды. Толығырақ келесі бейнеүзікте. Қала әкімі Әліпбек Өсербаевтың төрағалығымен жайылған кезекті ауызашар дастарханы Түркістан Ахмет Яссауи мешітінде өтті. Онда мемлекет қызметкерлерімен қатар қаланың сиялы өкілдері және мешіт жамағаты қатысты. Дастарханның көркін келтірген ұйымдастырушылар бүгінгі ауызашарға қатысушыларынан алғысқа ие болып, сауабын алатындары анық. Жиын барысында қала басшысы сөз алып, мемлекеттің діні ислам жайында әңгіме өрбітті. Менің осы жерімізде біз жаңа айтқандай жақында анау өткен аптада қаламызда бірінші мешіт бөлек ауданында менің оқу бөлек ауданында бесінші ғана бар сондай ауызашар деп отырмыз. Сондықтан осыны айтамын, өздеріңіз жақында ғана куә болғандай елбасымыз нұрсұлтан назарбаев бастап түркия елінің президенті режеп ердоған келіп ашқан кеке осындай керемет мешітті өзімізге ауызашар деген ұйымдастырып, бұл жерде бұл әрине бұл мешіт сыртынан менің ұйымдастырған біз осы жердегі барлық әкімшіліктегі қызметкерлерді бәріміз осындай бір ауыздан бірлесіп істеп отырған шараларды өздеріңізді сұрағым болаймыз. Мінекей баса баршамызды тағыдан кеке ораза айымен осы арманы айын құттаймын. Сондай ақ Түркістан Ахмет Яссауи мешітінің бас имамы Омар Қажы Елеуұлы қаланың барша тұрғындарын 12 айдың султаны Рамазан айында бүкіл мұсылман қауымдарының тұтқан ораза және оқыған 5 уақыт намаздарын қабыл болсын деген тілек білдірді. Бүгін енді мынау қала әкімінің басқаруыменен ұйымдастырылып өткізіліп жатқан ауызашар Түркістан қаласындағы жаңа ашылған Түркістан Ахмет Яссауи мешітінде өткізіліп жатыр. Бұл осы игі іс-шара қала әкімшілігінен бүгін ғана емес, осы қаламыздың ішінде бірнеше рет жаңа мөлтек аудандарда адамдарды таңдамай, алаламай жалпы көпшілікке жасалған әкімшіліктен тарапынан қасиетті Рамазан айында істеліп жатқан үлкен игі іс-шара. Ол нәрсе біздің оны білген, оны көрген халықтың баршасына үлгі деп ойлаймын. Иншалла Алла тағала әзір сауаптан жазып қабыл алсын дегім келеді. Ал енді сол сияқты мына қасиетті Рамазан айының қазір көбінен азы қалған күндер, бірақ көбінен азы қалса да осы соңғы 10 күннің ішінде қадір түні жасырылған дейді. Осы Рамазан айын қадірлеу деген сөздің өзін біз осы қадір түні деген аяттың түннің атынан алғанбыз. Ал сондықтан осы қадір түні бар 10 күнді қадірлеп, осы күндердің түнін ғибадатпен, күнін оразамен өткізуіміз керек. Алла пітірлерімізді, жасаған қайырымдылықтарымызды ортада болып жатқан әртүрлі ораза мерекесіне байланысты жасалған игі шараларымызды Алла өз құзырында қабыл етсін, ел іргесі аман болсын. Сондай ақ қалалық мәслихат хатшысы Ғани Рысбеков қала бойынша имандылық ошақтарына қамқорлық көрсетіп жүрген қала әкіміне жамағат атынан разылығын жеткізді. Жиын соңында қасиетті Құран кәрімнен сүре оқып, сауабын дүниеден өткен барша мұсылмандар қауымына және бүгінгі дастархан иелерінің отбасынан үміт еткен әруақтарына бағыштады. Мерекелі мүбәрәк айында болып жатқан мына әкімшілігіміздің беріп жатқан ауызашары құтты болсын. Мына осы Ахмет Яссауи мешітінде жамағатпыз. Алла тағала осы мүбәрәк айында денімізге саулық, семьямызда бақыт болсын. Алла тағала шаңырағымызда бақыт болсын. Осындай жақсы айларға, жақсы күндерге Алла тағала ендігі жете берейік. Мына қаламыздың әкімшілігіне рахмет, осы ауызашар беріп жатқанына және осы мешітімізде жаңадан салынған
ғимарат бар, сонда ауызашар беруге де рұқсат. Біраз адамдар ауызашар берді, рахмет. Олардың семьяларына да дендеріне саулық, жүректеріне иман берсін. Гансуза Баймухамбетқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Сырдария өзені және Түркістан өңірі көлдерінің биоәртүрліктерін сақтау мәселесі. Жуырда осы тақырыпта Шымкент қаласында пресс-конференция өтті. Жиында жайылма және Биоген қоғамдық бірлестігінің ұйымдасқан жобасы келгендердің назарына ұсынылды. Шараға биология ғылымының докторлары, әр өңірдің арнайы мамандары және баспасөз өкілдері қатысты. Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша сирек өткен конференцияда өзекті мәселелер қозғалды. Келесі бейнеүзікте баяндаймыз. Жиын барысында жобаның жетекшісі Биоген қоғамдық бірлестігінің төрағасы Серік Мақашев дөңгелек үстелге қатысушыларды таныстырды. Онда Нұр Отан партиясының қызметкерлерінен бастап биология ғылымының докторлары және сала бойынша біршама мамандар қатысты. Жобаның негізгі мақсаты табиғат тұрақтылығын сақтау үшін сауаттылығына қарамастан барлық адамдардың экологиялық деңгейі, соны ұғынуымен табиғатқа деген жанашырлықтарын ояту. Шара Сырдария өзеніне жүргізілген рейдпен қатар Түркістан өңірі көлдерінде тіршілік ететін балық пен құстардың тынысы жайында көрініспен бастау алды. Заявители общественное объединение «Жайлыма» и общественное объединение «Биоген» – неправительственное объединение, члены которой проживают на проектной территории, и проблемы по рациональному и бережному использованию природных ресурсов и сохранению биоразнообразия постоянно поднимают на местном уровне. В данном проекте на территории Туркестанского района предложили провести ряд мероприятий: уроки экологического воспитания участников трех школ, конкурс на лучший рисунок, по итогам выпустили календари и плакаты, природоохранные мероприятия с привлечением членов местного управления, организация спортивной рыбалки, зарыбление мальками белого амура и так далее, которые положительно скажутся на численности и видового состава их теофауны и орнитофауны придельтовых озер. Сонымен қатар, биоәртүрлікті сақтау үшін жергілікті басқару схемасы трансшекаралық өзен көлдерді енгізуді жүзеге асыру бойынша сөз қозғалды. Келген қонақтар тарапынан жоба жетекшілеріне өзекті де өткір сұрақтың астына алды. Алайда Мақашев Серік көкейтесті сұрақтың жауабын нақтылап қайтарды. Өйткені ол бұл мәселені мықтылап қолға алған болатын. Бұл қасиеттен жайылма қоғамдық бірлестігінің төрағасы Тасболат Сүйімбаев та кем емес. Оның балық пен құстарды қорғаудан басқа да жобасы жетерлік. Айта кетсек, тұқымы азайып бара жатқан архар жануарларын аулайтын браконьерлерге жүргізілген рейдпен қатар мия өсімдігін қорғау жұмысы да бар. Бұл жоба бойынша ол талмай еңбек етіп келеді. Бір жетістікке жеттік, өйткені жетістік мына баспасөз өкілдеріменен, журналистерменен, осы бірнеше үкіметтік емес ұйымдарменен, үкімет билік деп отырған органдармен бірге біз облыста міне үлкен бір нәтиже болашақтан күтіп отырмыз. Өйткені біз мына ГЭП-тен осындай проект алғанбыз. Сол проектіміз 3 жылдың көлемінде біз атқарған жұмысымыз туралы біз жария етіп, бұрлай табиғатқа келтіріп атқан зияндар, болашақта не істеуіміз керек деген мәселеге үлкен проблемалық шешім қабылдадық. Алдағы атқаратын жұмыстарымыз жөнінде Құда қаласа, Алла жазса, алдымызда бірнеше күткен проектілер алдымызда тұр, оларды Құда қаласа орындаймыз. Осындай халыққа, әр уақытта халық өзінің табиғатын өзі қорғаған уақытта, сол санасын жеткен уақытта біздің табиғатымыз да, жеріміз де, суымыз да өте жақсы болады. Мына естіп отырсыздар қанша зиян екенін, балықтың қандай жоқ болып бара жатқаны, жеріміздің құрғақшылыққа айналып бара жатқаны, жердегі мына қызыл миямызды, мынау жаңағы дәрілік өсімдіктерімізді сақтауы, әркім өзінің жерін, байлығын өзі түсінгенде, қастерлеп, құрметтегенде әр адам. Сол кезде бізде жердің байлығы да негізі сақталады. Шара Нұр Отан партиясы Түркістан қаласы филиалының төрағасы, мәслихат хатшысы Ғани Рысбеков те өз пікірін жеткізді. Онда браконьерлер қарапайым адам емес, қалталы жандар екенін айтты. Себебі оларға қаншама тексеру жүргізілсе де, оларды қолында билігі бар азаматтар өз қорғауына алған. Сол үшін заңмен қудалау керектігін дөп басып айтты. Біздің қазіргі таңдағы жаңағы браконьерлердің көбісі қалталы азаматтар. Соны бизнес жасап алған азаматтар. Одан басқа қазіргі таңда бизнесмендер, кәсіпкерлер бұрын анау өзінің партнерін
қонаққа шақырып тағыны саунаға, гостиницаға барып жатқызады. Қазір таңда олар оның бәрін қойып, мына Сырдарияның бойына апарып демалдырғанды. Аң аулатып, балық аулатып, соның жақсы көрді. Сондықтан да осы мәселелердің барлығы, енді оның айта берсек себептер көп қой. Бір-біріне сілтей беретін болса оның табылып. Сондықтан мына қоғам болып онымен күресу керек деп жатырмыз. Қоғам болып күресу. Мен бір сұрақ қойғым келіп отыр, мен енді түсінбейтін нәрселер бар ғой бұл жерде. Мысалы мына біз асфальт, мына Түркістан Шымкент тас жол. Осының екі шетінде 35 метрге дейін жаңағы несі зонасы бар. Асфальттың 35 метр мына шетінде, 35 метр мына шетінде охраняемый зонасы бар бұл жерге, ешкімнің егелік ете алмайды. Сол сияқты мен ойлаймын, үкіметте мына Сырдария ағып жатыр ғой. Сырдарияның жағын мына жағы 20 километр, мына жағы 20 километрға дейін үлкен бір мекемеге бекітуіміз керек, үлкен үлкен мекемелерге. Оны мемлекет қарау керек. Бұл жерге кірудің ешкім құқығы болмау керек деп ойлаймын. Ал енді біз қазір Сырдарияның жағасына дейін жекеменшік деп жатырмыз. Жекеменшікке жер алған, мал алған, бағып жатқандар. Неге біз соны мемлекетке қайтарып Сырдарияны қорғау үшін? Неге біз сондай мекеме құруға ұсыныс жасамаймыз? Оған осы біз бәріміз ұсыныс жасайтын болсақ үкіметке. Сырдарияны жағынан былай қарай 20 мың, былай қарай 20, болмаса 15 километрға дейін охраняемый зона. Бұл жерге ешкімнің кіруге құқы жоқ. Оған тек құзырлы мекемелер ғана сол жерде қызмет атқарады, сол жерде жаңағы егетін өсімдіктерді егеді, өсіретін балықтарды өсіреді, тазалайтын жұмыстарын жүргізеді. Конференция соңында жобаны ұйымдастырған жандарға шексіз алғыс білдірілді. Сондай ақ дәл осы ұжыммен келесі жиында үздік нәтижемен бөлісетіндей тағы да бір дөңгелек үстел ұйымдастырайық деген ұсыныс айтылды. Себебі табиғатты қорғау барысында ондағы тыныс тіршілік ететін жануарлар мен өсімдіктер экология ғылымында алатын орны ерекше. Гансуз Абай Мұхамбетқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Соңғы ақпарат, жаз бол демалыстың ең қызған кезі. Балық аулау, табиғатқа шығу, су айдындарына шомылу немесе жағажайларда демалу. Көпшілік халық саяхаттауды қала сыртында немесе ормандарда демалғанды жөн көреді. Алайда олардың табиғатқа және өздеріне тигізер теріс әсерлерін бар екенін білмейді. Судағы қайғылы оқиғаның және орманды далалық алқаптарындағы өрттердің басым көпшілігі дәл осы кезде орын алады. Осы мақсатта қалалық төтенше жағдайлар басқармасының аға инженері Фурхат Жолдасовтың тұрғындарға айтар ескертулері көп. Айтар болсақ, орманды және далалық өрттердің негізгі бөлігі адамдардың кінәсінен болады. Ал тыйым салынған су айдындарында шомылу тұрғындардың салғырттығынан, жасөспірім балалардың суға кетіп қайғылы жағдайға тап болатыны ата-аналардың қараусыз қалдырғанынан туады, дейді ол. Осы орайда Фурхат Жолдасов төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша жүргізіліп жатқан шара жайында айтып өтті. Сондай-ақ барша қала ауыл аймақтарының тұрғындарына балаларыңызды қараусыз қалдырмауды және абай болыңыздар деп ескертеді. Қазір мынау көріп отырсыздар, күн қатты жылып жатыр. Солардың салдарынан мынау біздегі төтенше жағдайлар күрт өсіп барады. Осының алдын алу бойынша мынау көріп отырсыздар, күн қатты жылып, адамдар табиғатқа демалуға барады. Солардың салдарынан мынау суаттарға барады. Суаттарда жаңағыдай шомылуда қауіпсіз ережелерін сақтамай осындай қайғылы оқиғалармен аяқталып жатады. Солардың мені көріп отырсыздар, Түркістан қаласы бойынша осы шомылу маусымынан бері екі осындай қайғылы оқиға тіркелінді. Осының салдары, яғни үлкен ересек кісілер мас халде, яғни алкогольді ішімдікпен мас халде суға түсіп, өзіне контроль жасай алмай, осының салдарынан жаңдай суға кеткен. Осындай қайғылар, оқиғаларды алдын алу бойынша мынау тұрғындарға айтарым, барлық кезде шомылу маусымында қауіпсіз ережелерін сақтау, яғни бейтаныс жерлерге түсуге болмайды. Өткен білесіздер, судың астында қаншама жаңағыдай қоқыстар бар, балдырлар бар, аяққа оралып қап судың астында, немесе судың астында жаңағыдай лайшық жерлер бар, суға жаңағыдай неғып кететін үңгірлер бар мысалы. Сондай жерлерге, бейтаныс жерлерге түсуге болмайды. Сондықтан мына айтатын болсақ, жаңдай алкоголь ішіммен, яғни мас халде суға түсу болмайды. Қатты шаршап тұрғанда, немесе жаңдай қатты ағыс болғанда, қатты жел қатты тұрған кездер осындай жағдайларда суға түсуге болмайды.
немесе жаңағындай кішкентай балалар, әсіресе 14 жасқа дейінгі кішкентай балаларды үлкендердің қараусыз суға түсуге болмайды. Үлкен көрсеттер басқа аудандарда да тіркеліп жатыр, жас балалар суға кетіп жатыр. Осында алдын алу бойынша мынау біз яғни айтатын болсақ, төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша мынау бізде қазір күн қатты жылып, осындай өрт оқиғалары да келіп жатыр. Мынау айтатын болсақ, табиғатқа демалуға барғанда адамдар көбінесе от жағады, жаңдай от жағуға жаққаннан соң қолданып болған соң толық сөндірмей кетеді. Немесе айтатын болсақ, мынау темекі қалдықтарын шегеттен сөндірмей қураған шипке тастап кетеді. Немесе жаңдай шыны ыдыстарды сындырып не алғаннан сол шыны ыдыстардың күн сәулесіне қураған шөпке түседі де содан өздігінен өз өрт пайда болып жатады. Бұл өрттер қатты жел тұрғанда өте өрт сөндіру бөліміне жаңағыдай өте қиындау тудырады. Өткен білесіздер, қатты жел тұрғанда ол сөндіру өте қиын. Сондықтан барлық кезде мынау өрт қауіпсіз ережелерін қатаң түрде сақтап, суға түсуде жаңағыдай қауіпсіз ережелерін сақтап жүру. Қазір таңда мынау төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша біз осы шомылу маусымында, яғни барлық лагерлерге барып, жаңағыдай лагерлерге барып, яғни жаңа нелер жүргізіп жатыр. Лагерлерге барып мынау балалар бұл төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша мынау қала көлемінде өрт қауіпсіздігі бойынша барлық жерлерге жаңағыдай үгіт насихат жұмыстары жүргізілуде, жиындар өткізілуде. Мынау адамдар көп шоғырланатын жерлер, яғни мынау халыққа қызмет көрсету, базарларда, сауда орындарында адамдар жинап, сосын мынау әр жұма сайын мешіттерге барып жаңағыдай өрт қауіпсіздігі, мынау суға шомылуда қауіпсіз ережелер туралы жаңағыдай үгіт насихат жұмыстары жүргізіліп, түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, жадынамалар таратуға арнайы дайындалған үш тақырыпта жадынамалар бар. Мынау дала орман өрттері, тұрғын үйді өрт қауіпсіз ережелерін сақтау және суда шомылуда қауіпсіз ережелерін сақтау бойынша дайындалған жадынамамыз бар, сол жадынаманы таратып отыр. Енді одан бөлек мынау қалалық жергілікті Тұран Түркістан телеарнасы, Тұран жарнама газеттері арқылы газеттерге мақала жариялап, мынау радио тораптарынан, жергілікті радио тораптарынан жаңдай өрт қауіпсіздігі, жаңа шомылу маусымы бойынша жаңдай сөздер сөйленіп жатыр. Алдағы уақытта бұндай жұмыстар жандандырылады деп ойлаймын. Эфирде Тұран Түркістан телеарнасымен бірге ақпарат толқынында. Дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Алдағы күні жүздескенше аман болыңыздар.